Ассаламу алейкум, қадірменді қазақ елі. Лақын ұлықтай білген өлең сүйер ағайын. Ақиық ақын Мұқағали атамыздың 90 жылдығын орай, ақын ағамыз Естай Жаңабайұлының жолдаған Мұқағали өлеңдерін жаттығу эстафетасын қабыл алдым. Мен Ертіс әдеби шығармашылық клубының мүшесі Тілеубайұлы Мұхаммед. Не келіп, не кетпеген бұл ғаламнан, су тартылған теңізден жылғалардан, нелер ұрпақ өтпеген қуған арман, не бар дейсің, өмірге тұлға болған. Уақытты тоқтатар шамаң бар ма? Бәрі өтеді, дәуірлер замандарда. Менің жаным ашиды бұл өмірді, өтпейтіндей көретін адамдарға. Өтеді ғой, өтеді барлығы да. Күн шығумен келеді таң нұры да. Менің жаным ашиды барлығына, таң нұрына, адамның тағдырына. Менің жаным ашиды өткендерге, жаңа ғана өмірге жеткендерге. Құран жазып аспанға қойсам бекем, енді сендер өмірден өтпеңдер деп. Бәрі өтуде, күн батып кешкіруде, жаңаруда дүние ескіруде. Болашақтан бейтаныс ұрпағымыз, босат деп тұр, орнымды естідің бе?